Динамо дене шынықтыру және спорт қоғамы тоқырау жылдары тарап кетпей сақталып қалған бірден бір ұйым. Оған басты себеп күшті құрылымдардың спортпен үздіксіз шұғылдануы мен қоғамға қажеттілігі. Осы атаулы күнге орай және полиция қызметкерлері мерекесі қарсаңында Петропавлда ішкі істер органдары, қаржы полициясы, ұлттық қауіпсіздік қызметі және ішкі әскерлердің қызметкерлері бас қосты. Жиында өңірде спорттың дамуына үлес қосып жүрген азаматтарға арнайы наградалар табыс етілді. Мереке аясында жауынгерлік қарудан ату, шағын футбол, кір көтеру, арқан тарту және самбыдан жарыс өтеді. Оның жеңімпаздары 20 маусым Қазақстан полициясы күні марапатталады. Спорт полиция қызметкерінің өмірінің бір бөлігі деп айтуға болады. Өткен аптасына 2 рет жаттығу залына баруға міндетті. Өздеріңіз білесіздер, спорттық даярлығы нашар қызметкер тәртіп сақшысы бола алмайды. Сондықтан Динамо ұйымы біздің мамандардың ұясы деп айтуға болады.